Біздің көбіміз Квентин Тарантиноны ғажап режиссер ретінде білеміз. Ал шын мәнінде ол алдымен сценарист. Оның екі Оскары бар. Біріншісі Pulp Fiction деген фильм үшін, екіншісі Азат Джанго үшін. Оның ешкімге ұқсамайтын астарлы әзірлі, диалогты ғажап жазуы, сондай-ақ оның структурасы, ол жалпы кино сценарийге бір өзгеше жаңалық әкелген адам. Ол қағидаларды біліп алып, әбден жаттап біліп алып, содан кейін барып оны бұзған адам, жаңа леп әкелген адам. Оның ең бір танымал сөзі, мен кино мектепте оқыған жоқпын, мен киноға бардым деген сөзі ғой. Демек ол көп көрген. Көп киноларды көрген, соларды талдаған, анализ жасаған, кім қалай түсіреді, кімнің стилі қандай, кім қандай ерекшелікпен көрінген, кімде қандай кемшілік бар, осының бәрін саралап барып, ол өзінің жолын тудырды, яғни сценарий жазудан бастады. Ендеше сіз де сценарий жазу үшін, өзіңіздің ойыңызда ғажап бір дүниелер жазу үшін, мен қолымда тұрған мына кино сценарий әліппесі кітабы, осы кітапты алуға болады. Бұны алу үшін мына сілтемеге өтесіз. Содан кейін бәлкім кім біледі, Қазақстаннан шыққан Тарантино сіз болуыңыз мүмкін.